Сәлем, достар! Сіздермен бірге Нурка Гизет. Бүгін біз памятьті қалай азайту керегін көрсететін боламыз. Ол үшін мен телефоным LG, LG-ларға жақсы болады. Ол үшін біз общийға кіреміз де, карта SD и внутренняя памятьқа кіреміз. Содан кейін бірінші доступныйны көріп аламыз. Біз дополнительноға кіреміз. Міне, бізде қазір осыншама не мегабайт алып тұр. Оны ол үшін біз бүйтеміз, опа, опа, бүйтеміз да, ящикті басамыз. Мен мобизенді неге құртпай тұрмын десеңіздер, өйткені менде, мен қазір осы видеомен түсіріп жатырмын, сол үшін де мобизенді құртпай тұрмын. Міне, өйстіп памятьті азайтамыз. Достар, менің каналыма жазылып, лайк басып, тіркеліп, қоңыраушаны басып кетіңіздер. Ал ендеше, пока пока чао.